келесі жиырма жиырма екі де жетінші өрнекті ықшамдаңдар дейді так ә, бұл жерде біз мына тангенстарды жазып қояйық үстіндегісін иә тангенс альфа плюс тангенс бетаны ал мына катангенсті біз тангенс арқылы өрнектейміз мына формула бар еді ғой альфа деген ол бір бөлінген тангенс альфаға тең деген иә значит катангенс альфаны бір бөлінген тангенс альфа деп аламын плюс катангенс бетаны бір бөлінген тангенс бета деп аламын енді үстіндегісін жазып қоямыз әзірге так мына жерде ортақ бөлімге келтіреміз ортақ бөлімі мына екеуінің көбейтіндісі болады иә яғни тангенс альфа көбейтілген тангенс бета болады так мынаған толықтауыш көбейткіші тангенс бета келеді мынаған тангенс альфадан келеді сонда менде тангенс бета плюс тангенс альфа болады е. енді мына бөлшекті бөлу қылып жазып алайық яғни мына үстіндегісін жазып аламыз мына бөлшек деген бөлу деген сөз қой мынаны бөлемін дейміз де мынаны жазып аламыз иә осылай ыңғайлырақ болады тангенс бета плюс тангенс альфа бөлінген тангенс альфа көбейту тангенс бета енді санды бөлшекке бөлгенде біріншісін жасып қоямын ә, бөлуді мен алмастырамыз да мына екінші бөлшектің орын ауыстырамыз тангенс альфа тангенс бета үстіне түседі ал ә, тангенс бета плюс тангенс alfa дегенім ол астына түседі енді мына екі қысқарады иә екеуінің орын ауыстыра берге болады білесіздер ғой ә, ереже қосылғыштардың орнын қосындының мәні өзгермейді сонда менде не шықты менде тангенс альфа көбейтілген тангенс бета шықты жауабы так келесі екіншісі екі синус квадрат альфа минус бір ә, синус альфа плюс косинус альфа дейді так мына жерде достар былай жасайық мына формула бар еді ғой синус квадрат альфа мен косинус квадрат альфаның қосындысы бірге тең деген бізде мына бір тұр е, мына бірдің орнына мынаны жазайық яғни қараңыздар екі синус квадрат альфаны жазып қоямыз минус дейміз де үшіне бір дегенім неге тең синус квадрат альфа мен косинус квадрат альфаның қосындысына тең бөлінген синус альфа плюс косинус альфа тең болады енді мына жақшаны ашамыз жақшаны ашайық екі синус квадрат альфа минус синус квадрат альфа иә мына жақшаны аштық таңба минус болды и минус косинус квадрат альфа болады иә тоже бізде астында синус альфа плюс косинус альфа так екі синус квадрат альфадан синус квадрат альфаны алсақ не болады бір синус квадрат альфа болады иә яғни екіден бірді алып тастап ә? синус квадрат альфаның өзі қалады минус косинус квадрат альфа. бөлінген синус альфа плюс косинус альфа. енді тең болады дейік мынау менде а квадрат минус б квадратның формуласы яғни мына квадрат минус б квадрат деген формула бар еді ғой а минус б, а плюс бға тең деген иә значит мен мынаны ашамын бұл синус Альфа минус косинус альфа көбейтілген синус альфа плюс косинус альфа деп осы формулаға салып ашвалам. Асында менде синус альфа плюс косинус альфа бар сонда мына екеу қысқарады менде не қалды синус альфа минус косинус альфа қалды сонда жауабы так келесі үшінші есеп достар мына жерде сіздерде кітаптарыңызда ә, мынау тангенс куб альфа деп беріліп тұр иә бұл ә, менше қате кеткен болу керек ә, тангенс квадрат альфа болу керек иә себебі есеп шықпай тұр так осыны шығарамыз ә, енді косинус квадрат альфаны жазып қоямыз катангенс квадрат альфаны біз ашамыз иә катангенс квадрат дегеніміз сол бізде косинус квадрат альфаның синус квадрат альфаға қатынасы астын дәл солай синус квадрат альфаны жазып қоямыз тангенс квадрат альфаны ашамыз ол бізде керісінше синус квадрат альфаның косинус квадрат альфаға қатынасы тең болады мына жерде біз ортақ бөлімге келтіреміз ортақ бөлімі синус квадрат альфа болады мынаған толықтауыш көбейткіші синус квадрат альфаны беремін сонда екеуін көбейтсек синус квадрат альфа косинус квадрат альфа минус косинус квадрат альфа болады так астын тоже дай ә солай В ортақ бөлімі бізде косинус квадрат альфадан келеді толықтаушы көбейткішін косинус квадрат альфадан береміз сонда екеуін көбейтсек косинус квадрат альфа, квадрат альфа синус квадрат альфа минус синус квадрат альфа так енді мынаны біз былай жасайықшы бөлу деп жазып алайық иә астына жазайын А мынаны бір бөлек жазып алайық үстіндегісін үстіндегісін бір бөлек жазайық бірден достар мына мына бөлшекті бөліп алайын деп тұрмын ғой мен үстін бөлек астын бөлек иә мына жерден қараңыздаршы мынаны ықшамдап жіберейік иә косинус квадрат альфаны жақшаң сыртына шығарып жіберейікші бірден шығарып жібрейік косинус квадрат альфаны жақшаң сыртына шығарып жіберсем менде не қалды мына жерде синус квадрат альфа қалады мына жерде минус бір қалады иә бөлінген синус квадрат альфам бар енді мына бөлшекті мен бөлу деп жазып аламын бөлу мына жерді жазамын мына жерде синус квадрат альфаны жақшаның сыртына шығарып жіберейік синус квадрат альфаны шығарып жіберсем мына жерде менде қалды косинус квадрат альфа минус бір шығады иә мына жерде бөлемін міне косинус квадрат альфа енді бөлшекті бөлшекке бөлгенде біз орындарын ауыстырамыз яғни косинус квадрат альфа көбейтілген мына жерде синус квадрат альфа минус бір дегенім міне мына формуладан шығады мына формуладан синус квадрат альфа минус бір дегенім ол менде керісінше минус косинус квадрат альфаны береді минус косинус квадрат альфаны береді мынау бөлемін синус квадрат альфа көбейтеміз дейміз көбейтеміз екеуінің орны ауысады косинус квадрат альфа жоғарыға кетеді мынау астына түседі синус квадрат альфа көбейтемін мынау менде керісінше минус синус квадрат альфаны береді так енді ықшамдайық мына жерде бізде екеуін көбейтсек минус косинустың түрт дәрежелі альфа болады е? но мынау екі квадрат квадратқа көбейткенде астында синус квадрат альфа. көбейтемін үстінде косинус квадрат альфа мына жерде минус синустың түрт дәрежелі альфасы болады енді бізде мына жер қысқармайды көбейтеміз бір біріне мына минус пен мына минус достар плюсты береді бізде косинустың төрт дәрежесін косинустың квадратына көбейтсем косинустың алты дәрежелі альфасы болады мына жерде де дәл солай синустың алты дәрежелі альфасы болады косинусты синусқа бөлгенде менде катангенстің алты дәрежелі альфасы шығады сонда так енді соңғы ә, төртіншісін шығарайық катангенс бета плюс синус бета бөлінген бірме бір плюс косинус бета дейді мына катангенсті ашамыз катангенс бұл бізде косинус бетаның синус бетаға қатынасы плюс синус бета бір плюс косинус бета тең болады ортақ бөлім келтіреміз ортақ бөлім мына екеуінің көбейтіндісі болады жазамыз значит синус бета көбейтілген бір плюс косинус бета иә ортақ бөлімі толықтауышқа мынау келеді мынаған бір плюс косинус бета ал мынаған мынау келеді синус бета так значит ә, жарайды мынаны жазып алайық иә косинус бетаны бірге көбейтсем косинус бета плюс бірден көбейтейікші косинус бетаны косинусқа көбейтсем косинус квадрат бета шығады ортасында таңба плюс ары қарай синус бетаны синус бетаға көбейтсем синус квадрат бета шығады Ә, ары қарай жазамыз мына жерде менде косинус бета мына екеуінің көбейтіндісі менде бірді береді иә плюс бір мына жерде астында синус бета көбейтілген бір плюс косинус бета мына екеуі қысқарады орындарын ауыстырып жіберуге болады достар қосылғыштардың орнын ауыстырғанмен қосындының мәні өзгермейді естеріңізде сонда менде қалды бір бөлінген синус бетта болады екен жауабы